Семейде 12 жастағы жеткіншек абайсызда қолын жылу батареясына қыстырып, шынтағын күйдіріп алды. Баланың батареяға қысылған қолын шығару үшін құтқарушылар шақыруға тура келген. Құтқарушылардың айтуынша, жанұясымен шаңғы базасынан қайтып келген бала жылу батареясының жанында жылынып отырған кезде қол тайып, ыстық батареяның арасына қысылып қалған. Шыдамды баланың шынтағы күйгенімен емханаға баруға келіспей қойыпты.